Сәлем, достар! Сіздермен шоу-бизнес арнасы. Видеоларым қызық болса, маған тіркеліп, видеоны достарыңызбен бөлісе кетіңіздер. Түркиялық жұлдызды жұп Бурак Өзчевит пен Фахрие Евжен екінші рет сәбилі болды. Актер мен актрисаның отбасында ұл бала дүниеге келді. Бурак Өзчевит пен Фахрие Евжен екінші ұлын Керем деп атаған. Керем Түркияда орналасқан америкалық ауруханада өмірге келген. Айта кетейік, актриса тұңғышында осы ауруханада босанған. Жұбайын босану кезінде жалғыз қалдырмаған Бурак Өзчевит эмоцияға толы сәтті бастан өткерді, деп жазды басылым. Жұлдызды жұпты жанкүйерлері әлеуметтік желіде жарыса құттықтауда. Естеріңізге сала кетейік, Бурак Өзчевит пен Фахрие Евжен 2017 жылы отбасын құрды. 2019 жылы жұлдызды жұптың тұңғышы Каран өмірге келді.